Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Мәскеуден кейін Қазан қаласына барды. Бауырлас Татарстанның президентімен жүздесіп, екі жақты қарым-қатынасты дамыту жайын талқылады. Қазақ пен татар арасындағы саяси, экономикалық және рухани байланыстардың тарихы тереңде жатыр. Президенттің өлкеге арнайы ат басын бұруы да бұл қарым-қатынасқа ерекше көңіл бөліп отырғанын қартады. Қазан қазақ үшін бөтен емес, түркі дүниесі үшін қасиетті шаһарда талай қазақ зиялысы білім алған. Алтын қазынамызға айналған шауқар туындыларымыз оның ішінде Абайдың бірінші кітабы да дәл осы шаһарда алғаш басып шығарылған. 21-ші ғасырда да Қазақстан мен Татарстанның байланысы бекем. Мысалы, былтырдың өзінде екі жақты алыс-беріс 200 миллиард теңгені маңайлаған. Бұған әрине ел басшыларының жылы қарым-қатынасы себеп екені жасырын емес. Қасым Жомарт Тоқаев пен Рустам Миниханов үш аптаның ішінде екінші мәрте бет-бе-бет жүздесіп отыр. Мемлекет басшылары әуелі ел астанасының тарихи жерлерін аралады. Қазан Кремлі бұл шаһардың жүрегі, оның ең көне бөлігі. Мың жылдан астам тарих бар қала дәл осы жерден бастау алған. Аумағы ат шаптырым кешенде ЮНЕСКО-ның қорғауындағы бірнеше тарихи нысан бар. Көк мұнаралы әйгілі Құл Шәриф мешіті татар жұрты үшін ерекше орынға ие. Ол тұрған жерде 16-шы ғасырдың ортасына дейін мешіт болып, кейін жаугершілік уақытында қираған. Жаңа мінәжат орнының ғимараты көптің қолдауымен 2005-ші жылы Қазан хандығы дәуірінің құрметіне бой көтерді. Биыл татар жұрты мұсылмандықты қабылдағанына 1100 жыл болуын атап өтпек. Оған Қазақстан да өз үлесін қосады. Президенттердің кездесулері жиі болғанмен талқылайтын мәселелер аз емес. Қазір екі елдің бірлескен жобалары көбейіп келеді. Мәселен, Қарағанды облысында көлік дөңгелектерін шығаратын ірі зауыт құрылысы жүріп жатыр. Ал әйгілі КамАЗ компаниясы Қазақстанда қосалқы бөлшектерін шығаратын бірнеше зауытты ашпақ. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Татарстан арасында бауырластық әрі сенімді қарым-қатынас орнағанын атап өтті. Я очень рад своему пребыванию здесь. Бұнда Қазақстан президенті ретінде келгеніме өте қуаныштымын. Сізбен елімізде бірнеше рет кездестім. Біз көптеген мәселе туралы, соның ішінде Қазақстан мен Татарстан арасындағы ынтымақтастықты дамыту және нығайту жөнінде сөйлестік. Екі жақты ынтымақтастыққа негізделген маңызды жобаларымыз бар. Егер Қазақстан мен Татарстан басшылары саяси ерік жігер танытатын болса, бұл жобалардың жүзеге асырылатыны сөзсіз. Біз үшін бұл үлкен мәртебе. Қазақстан мен Ресей арасындағы достық байланыстар аясында сіздің еліңізбен ықпалдастықты нығайту мүмкіндігін жоғары бағалаймыз. Қазақстан Татарстан Республикасы үшін стратегиялық серіктес. Қазақстанның аймақтарымен көптеген келісім жасалған. Сіздің еліңізде табысты жұмыс істеп жатқан компанияларымызды көптеп мысалға келтіруге болады. Қазақстанда 200 мыңдан астам татар диаспорасы тұрады. Ағайын халықтар тату тәтті тіршілік етіп отыр. Татарстанда да 2 мыңнан аса қандасымыз бар. Президент түбі бір елдер арасында мәдени байланысты нығайту керектігіне тоқталды. Действительно, между нашими странами имеются связи, которые уходят вглубь истории. Шын мәнінде, елдеріміз арасындағы байланыстардың тарихы терең. Тарихымыз ортақ. Бұл тақырыпта жазылған мақалалар мен кітаптарды қызыға оқимын. Оқыған сайын тарихи байланыстарымыздың соншалықты терең әрі сабақтасып жатқанына көз жеткіземін. Тіпті таң қаламын. Мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты міндетті түрде дамыту керек деген пікіріңізді қолдаймын. Қазақстан бұған дайын. Татарстан Ресей Федерациясындағы экономикасы дамыған өлкелердің бірі. Бауырлас халықтар бүгінде сауда-саттықты жолға қойған. Қазақстан Қазанға қарай сармай, болат темірі, аккумуляторлар мен мұнай өнімдерін сатуға жіберіп отыр. Ал татар кәсіпкерлері Қазақстан нарығында полимер, көлік дөңгелектері, химиялық тыңайтқыштарды саудалайды. Қазақстан біздің компанияларды қатты қызықтырып отыр. Себебі осыған дейін бірлесіп ашқан жобалар тиімді жұмыс істеп жатыр. Бизнеске қолайлы жағдай бар. Енді тікұшақ, кеме құрастыру, мұнай-газ инжинирингі, мотор құрастыру сынды салалардағы компанияларымыз қазақстандық әріптестермен ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі. Иә, Қазақстан мен Татарстан екі жақты қарым-қатынас көкжиегін барынша кеңейтуге бейілді. Екі елдің ағайындық қарым-қатынасы экономикалық байланысты нығайтуға үлкен сеп. Кездесу соңында Рустам Миниханов елдер арасындағы достық пен өзара түсіністікті нығайтуға қосқан үлесі үшін Қасым Жомарт Тоқаевты достық орденімен марапаттады.
очень высокая награда. Досток, само слово означает очень многое. Дружба – это ведь многогранное понятие. Поэтому считаю необходимым продолжать и далее работать над тем, чтобы укреплять настоящую дружбу между нашими народами. Рахмат Бекзат.